Табандылық, талапшылдық және ізденімпаз болу жетістікке жетелер қасиеттер. Алайда бұл артықшылықтар екінің бірінің қолынан келе бермейді. Мақсатына адал, ісіне берік, жұмысына жауапты ондай жандар еліміздің бағы мен байлығы. Біздің келесі кейіпкерімізді көздегенін мүлт жібермейтін деп нық сеніммен сипаттауға болады. Сәлден соң бірге білеміз. Иә, біз енді діттеген жерімізге жеттік, Анжела. Қош көрдік. Қалыңыз ғой. Иә, жақсы. Қош келдіңіз. Алып боламын. Иә, сізбен жүздесуге асықтық негізі себебі садақ ату спорты қазір трендте. Солай ғой. Негізі әр қазақстандықтың түбіндегі бір ниет шығар, садақ атумен айналысам екен, көрсем екен деген сияқты. Себебі садақ ату бұрыннан келе жатқан спорт түрі, білеміз. Енді жаңғырып жатыр. Сіз оны қазір бастап көріп отырмыз, жастарда бар екен арасында, е, қатысып жатқан, қызығып жатқандар көп. Енді осы садақ ату клубы сіздің жеке хоббиіңіз. Солай ғой? Иә, yeah, yeah, солай. Иә, yeah, сол туралы енді кішкене айтып өтсеңіз, садақ ату клубы қашаннан бері жұмыс істейді, қашан ашып едіңіз? Садақ ату клубын бұрыннан бері ашқым келетін. Биыл тамыз айында аштым, қазір 16 жасқа дейінгі 20 шәкіртім бар. Олар жарыстарға қатысып келеді. Жақынан бином мектептерінің алдындағы жарыста елде болды. Оу, ұстазым мықты. Бұл шәкірттерді не көріп отырмыз? Мына жерде медальдарға лық толы, кубоктар бар екен. Ерекше түрлі-түрлі яғни медальдар бар екен. Және ең енді көзге түсетіні бір-бір-бір-бір деп тізіп тұр. World Cup деген бар екен 22-де өткен. Иә, yeah, бұл Румынияда болды. No. Бұл енді өзіңіздің қатысқаныңыз, иә? Иә. Румыния енді сіздің енді тарихи отаныңыз ғой. Әкеңіз румын. Иә, yeah, әкесі. Yeah. Ал нағашы жақ қазақ. Қазақ, иә. Yeah. Қазаққа жиенсіз демек. Мхм. Мхм. Бірақ енді былай естуімше, жаңа кідірісте де айтып қалдыңыз, қазақтардың қолында өстім деп. Иә. Yeah. Иә. Yeah. 20 шәкіртім бар. Олар қатысады, орын алып жүр. Сол негізі ересектер де бар. Айтып жатырсыз, негізі садақ атуға кез келген жаста келіп меңгеруге болады екен, үйренуге болады екен. Өзіңізше қай жастан бастап айналыса бастадыңыз? 6 жыл. Кейіпкеріміз әулетімен бірге осы топырақта өсіп өнген. Ата-бабалары қазақ жерін мекендеп осы қасиетті далада тамыр жайған. Тарицалар отбасының қастерлі қонысы Ақмола облысы Жарқайың ауданына қарасты Державинск қаласы. Анжеланың бойында қазақтың қаны бар болғандықтан ұлттық спортымыз садақ атуда серік еткен. Ел мақтанышымен жүздесудің реті көптен бері түспей жүреді. Сәті бүгін туғандай. Анжела, енді бүгін сізге мен кейіпкер ретінде келіп отырмын. Сізбен танысу үшін осындай қыз бар деп естідік. Садақ атудан білікті маман деп. Және екінші жағынан өзім де садақ атуды кішкене болса да үйренсем екен. Үйрете аласыз ба бүгін? Иә, үйрете аламын. Негізі қиын ба садақ ату? Мен үшін садақ ату қиын емес. Себебі бұл әр қазақтың қанында бар ұлттық өнер. Қазір осы өнерді біз жастарға үйретеміз. Қазақтың қаны деп жатырсыз ғой, менде де қазақтың қаны кішкене бар. Демек, шығатын сияқты, иә? Көрейік. Үйретеміз, көрейік. Садақты ұстап тұрамыз. Садақты ұстап тұрайық ал. Ох, ерекше. Енді қазақша стильмен атамыз. Қазақша стиль? Вау. Солай болады. Былай? Сосын? Сосын былай. Ох. Ерекше екен. Қазақша сосын қандай стильдер бар? Қазақша, Европа стиль, Среднеземноморский. И қазақша стиль, Азия стиль. Сол бар болғаны екі стиль ма? Жоқ, садақ атуда әлде тағы бар ма? Тағы бар, иә. Екі көзбен қараймыз, жүрекпен атамыз. Жүрек бар, көз бар. Ал аттық. Қап, болмай қалды. Негізі былай үйреніп кету үшін қанша уақыт керек? Бір ай,
Солай. Бір айдың көлемінде үйреніп кетуге болады. Алына құрал жабдық саймандарды қайдан аласыздар? Нау Түркиядан аламыз. Сосын Венгрияда бар, Румынияда бар. Сіздің әңгімеңізден менің байқағаным көп жерді көрдіңіз. Е, осы спорт өнер түріне байланысты. Қай елдің садақ атушылары мықты дер едіңіз? Қырғызстан, Түркияда бар жақсы. Мажарстан. Ал енді көп созбайық, өзіңіз көрсете қойыңыз, е, дұрысын. Жаңа менде қап әттеген ай деген шықты. Көрекші. Қазақша стилді қолданамыз, екі көзбен көреміз. Опа, кетті он. Жарайсыз? Рахмет, я ондай ұстаздан. Сабақ алуға болады. Міне, оннан он шықты. Садақ атсаң осылай ату керек, Анжела сияқты. Жерлесіміз еліміздің ғана мақтанышы емес, халықаралық деңгейдегі сайыстардың жеңімпазы. Ол Румынияда өткен әлем чемпионатында топ жарып байрағымызды желбіреткен. Түркияда ұйымдастырылған дүниежүзілік көшпенділер ойындарының қатысушысы. Сондай-ақ солтүстік Кипрде үздік нәтиже көрсеткен. Садақшы осы спорт түрінен ұлттық құрама мүшесі Айым Тілепбергенде Анжеладан тәлім алған. Бүгінде жеңіс тұғырынан көрініп жүр. Жылдың 42 айынан бері танимын. Сол кезде алғаш рет дәстүрлі садақ ату курсына барған едім. Басында барған кезде Диасқа жолықтым. Сосын Диас айтады, бұрын садақ ату көріп бедіңіз дейді. Сосын айттым, мен тура осы залда 2 жылдан бері хобби ретінде дәстүрлі садақ емес, классикалық садақпен айналысамын дедім. Сосын Диас айтады, а жақсы, онда мен сізге қазір тренерді таныстырам, тренермен таныстырам. Сосын Анжелаға айтады, міне мына кісі уже дайын кісі екен. Короче, бас бармақпен ату стилін көрсетесің, болды. Бұл кісі 2 жылдан бері садақ атады екен. Тура осы залда дейді. Болды. Анжела маған көрсетеді. Сосын барып мен атам. Енді стойкам бәрі ол жерде классиканың аты классика. Ол кішкене басқашалау да. Көздеу керек басқаша. Бәрі кішкене басқашалау. Сол күні ат қызды. Тағы бір стильмен ана недегі ирандық бір стильмен ат қызды. Басқа бір садақ берді қолыма. Сосын барып бір күшті-күшті бір оқтарды берді. Кәдімгідей қызығушылығымды оятып. Содан кейін бара бастадым. Сол 90 айынан бастап кәдімгідей Анжеланың шәкірті болып. Солай дәстүрлі садақ атумен айналыса бастады. 2019 жылы алғашқы рет федерациямыз ашылды. Содан бастап садақшылардың, садаққа деген қызығушылықтардың, адамдардың өзі біздің қазақтың бар дүниесі, қанында бар мергендік сипаты қайтып жаңғырып, қайтып оянып, сол федерациямыз өте қатты дамып келеді. Басында өзі бір Қазақстан бүкіл бойынша бір 100-ге жуық қана спортшы болған. Қазіргі таңда ұялмай, қызарма, мұн жарым адам бар деп айта аламыз. Әрбір бала қазір, әрбір ересек болсын, үлкен аталарымыз болса, садақ ұстап қайтып өзінде қандай мерген болған, қандай жауынгер батыр ұрпақтан тараған екен қайтып сезіп, осыны қолға ұстап, қайтып атып, бұрынғы біздің аталарымыздың өнерін қайтып жаңғыртуда. Өз жерімізде өтетін садақ ату жарыстары Анжеласыз өтпейді десек артық айтпаспыз. Бүгінде мерген қыз өзінің жеке садақ ату клубын ашқан. Білген түйгенін шәкірттеріне үйретіп жүр. Бастамасы жаман емес. Менің қатысып жүргеніме 4 ай болды. Мен бала кезімнен осы садаққа қызығатынмын. Әкемнің айтуы бойынша осы жаққа келдім. Анжеланың басына көрген кезде мен қатал деп ойлағанмын. Бірақ уақыт өте келе түсіндім. Ол біз сияқты балаларды жақсы түсініп, ойнап күліп, кәдімгі өзінің балалары сияқты қарайды. Алға қойған мақсатым әлем чемпион, яғни дүниежүзілік жарыстарды бағындырып, Қазақстан атын және Анжеламен бірге жеңістерге жету. Садақ ату қазір басқа спорттар сияқты дамып келе жатыр. Бұның ату арқылы біз өзіміздің көзқарасымыздың, көзімізді жақсы көруді, қырағылық, шыдамдылық барлығын жақсартамыз. Ұлттық спортпен біз өзіміздің қазақ ұлты екенімізді, Қазақстан екенімізді біз көрсете аламыз. Ол ұлттық спортты көре отырып, басқа елдер осындай қазақ елінде осындай спорт бар екен ғой деп қызығып, олар да айналысады деген ойдамын. Неліктен қазіргі таңда қызығушылық оянып жатыр, сол мәселеге келетін болсақ, негізінен бұл ұлттық спорт түрлері бұған дейін маскулинный дейді ғой,
маскулинность деген ол тек ер адамдар ғана айналысатын спорт түрлері сияқты болып келген еді бұған дейін, осы кезге дейін. Мысалы, көкпарды алып қарайтын болсаңыз, бәйгені алып қарасаңыз, сосын барып жамбы атудың өзінде, теңгерудің өзінде, мысалы, аударыспақты айтпасақ та болады, тек ер адамдар ғана қатысатын. Қазіргі таңда, мысалы, тоғыз құмалақ, асық атуда әйелдер категориясы да бар, ерлер категориясы да бар. Сол сияқты дәстүрлі садақ атуда да тепе-тең. Бірақ пайыздық өлшемін алып қарайтын болсақ, 60-65 пайызы қыздар категориясы, жалпы әуесқой түрде айналысып жатқандардың, және қалғаны ер адамдар категориясы. Неге деген себеп туындайтын болса, менің ойымша бұл ұлттық құндылықтарды насихаттау қазір көп осы трендке айналып жатыр десек те болады. Біз енді сіздің жұмысыңызбен таныстық. Күшті, спорт, өнер, енді садақ ату деген қазақтың ұлттық спорт түрі ғой. Енді шаңырақ, енді біздің бағдарламамыздың аты шаңырақ қой. Шаңырағыңызбен танысу үшін, шаңырағыңыз кішкентай болса да өте берекелі, тату, солай ғой, жаңа кіріп келгенде бірден білінді. Қызыңыз есейіп қалған екен. Енді былай, енді отбасыға көшетін болсақ, білеміз енді жаңа қазаққа жиен болып келесіз. Бірақ әкеңіз румын. Жаңағы румындардың әдет-ғұрпы, салт-дәстүрлері туралы мәлімет бар ма? Негізі Қазақстанда туып өстіңіз ғой. Десе де енді румындықтар қалай олар? Олар қонақ жақсы көре ме қазақтар сияқты? Олар қазақтар сияқты, қонақтар жақсы көреді. Демек түйісетін жері жаңа қазақ пен румынның жаңағы осы қонақ жақсы көреді. Сіздер біздерді енді қонақ ретінде шақырып отырсыз ғой бүгін. Енді байқауымша міне етті пісіп қалған екен. Иә, қонақ келсе ет пісіреміз. Иә, кәдімгі қазақша ет, иә? Бұл енді анаңыздан дарыған бір, иә, сондай ас үйге деген махаббат. Бауырсақты көріп тұрмыз. Елордаға көбіміз енді арман қуып, мақсат белгілі бір мақсатқа жетейік деп келдік қой. Біз де солардың қатарындамыз. Сізше енді нешінші жылы көшіп келіп едіңіз? Жалпы туған жеріңіз қай жер? Менің туған жерім Жаркейн район, Державинск қаласы. Ата-бабам осы жақтан адамдар. Нағашы атам қайты, нағашы әжем үлкен кісі, қазір жас 84-те. Өзінің қаламдағы Николай Островский мектебіне білім алдым, секцияға қатыстым. Содан музыкалық мектебіне оқыдым, 5 жыл оқыдым, домбыраны үйреттім. Сосын колледжге түстім. 2005 жылы мұншаға келдім Астана, колледжге түстім. Сосын бітіргенгенім сон жұмыс істедім, сауда орталығында. Сосын бірте-бірте садаққа өтіп кеттіңіз, иә? Қазақтар сияқты румындар ішінде қонақ құт алып келетін тілекші адам. Меймандарға шаңырақты көрсету олардың түсінігінде де мәртебелі салт саналады. Уақыт бөліп кепкеріміз бізді де төрге шығарып дастарханнан орын берді. Шай үстінде әңгіме тиегі ағытылып қоя берді. Таныс қойыңдарыз. Менің үлкен апам Юлия аты, тұрмыста ол, 4 қызы бар. Бүгін екеуі қонаққа келді. Анасымен бірге. Астана қаласында тұрады. Получается, у нас папа приехал на заработки в Казахстан. Әкеміз алғашында Қазақстанға жұмыс істеуге келген екен. Сол кезде анаммен танысқан. Сосын олар кездесіп, бір-біріне деген махаббат оянған. Олардың шешіміне атам да, әжем де қарсы болмаған. Оны барлығы жақсы көрген. Ешқашан ұрысқан емес, тату болған. Детство у нас хорошо проходило. Біз үйде екі ағайындымыз, үлкенімен балалық шағымыз жақсы өтті. Тату болдық. Біздің Анжела кішкентайынан белсенді, сурет салғанды ерекше ұнататын. Домбырада ойнайтын, сабақты да жақсы оқыды. Үнемі көңілді жүреді. Бізде постоянно участвовала, рисовала, училась получаться на домбре. Анжела мен Юлияны өсіріп үлкен өмірге қанат қақтырған ата-анасы. Әкесі Тодор қыздарының жеткілікті білім алу үшін барын салды. Бүгінде алып бәйтерегі көзден кетсе де балаларының көңілінде. Ал анасы перзенттерімен немерелерінің тілеуін тілеп, қара шаңырақтың түтінін түзу ұшырып отыр. Қазір Державинск қаласында тұрады. Арасында Елордаға сапарлап келеді. Ұрпағының жетістігін көріп, аналық жүрегінен шуақ төгеді. Ғұмыр жасын ұзақ болсын, бақытты бол, дегенге дейін. Мамаға осылай қызыға келіп, біздің ортамызды жүре бер. Сестренкаларым бәрі аман болсын. И жаңыз. Әмине, қандыз. Менің қызым 16 жаста, өте ақылды, қарапайым.
Мінезі жақсы. Осы жылы колледжге түсті, тіз дәрігері. Принцелайс тут, Астане. Мен Астана қаласында дүниеге келдім. Үш жасымнан бастап әжемнің қолында тұрдым. Елордаға тек демалыс кезінде келетін едім. Екі жылдан бері Астанада анаммен бірге тұрып жатырмын. Қазір медициналық колледжде тіс дәрігері мамандығы бойынша оқимын. Осы бағытта еңбек еткім келеді. Мен де қазір садақ атумен шұғылданып жүрмін. 2019 жылы бірінші рет қолыма садақ ұстадым. Маған бұл спорт түрі ерекше ұнады. Сонымен қатар саяхаттауды армандаймын. Әлем елдерін аралап көрсем деймін. Өз әде айтып өтті, садаққа бар жүр екен. Иә, қалай? Жақсы шығып жүр ме ода? Бір медаль бар. 2022 жылды бұл сол екінші орын алды. Чемпионатта. Отбасының ұйытқысы болуымен қатар еңбек қоржан өнерге жақын. Қолы қалт етсе, қазақтың қара шанақты домбырасынан күй төгеді. Бізде осы сәтті пайдаланып, Анжелаға қол қас алған едік. Мен 4-ші сыныптан бастадым, домбыраны музыкалық мектебін бітірдім, оннан астам күй тұрдым. Ал қазір Бауыржан Ақтаевтың күйі Алаш аманаты ойнаймын. Тірі болсам, қазаққа қызмет етпей қоймаймын. Закончила первый класс, нам подарила телефоны первые. Анам туралы айтсам, ол өте мейірімді, әділ адам. Бірінші сыныпты бітірген кезімде алғаш рет телефон сыйлаған еді. Сол сыйлығы ұмытылмаста есімде қалыпты. Анама қарап бой түзеп келем. Ол кісіден үйренерім көп. Жетістігім де аз емес. Бір ғана тілегім бар. Еңбегі табысты, дені сау болсын. Негізі өзіңіздің сүйіп орындайтын күйіңіз осы Алаш аманаты ғой, иә? Негізі Алаш деген сөз өзіңізге бір жақын естілетін сияқты, иә? Жақын тартатын сияқтысы ғой сол жалпы. Сөздің мағынасында жаңағы садақ ату клубыңызды да және Алаш аманаты деген әдемі күй бар білеміз. Бір ерекшелігі қымбат көрермен, бұл күйді садақтың оғымен де орындауға болады екен. Анжеланың ерекшелігі осында. Қазір енді осында ерекше үнге бөлейді біздің кейіпкеріміз. Ал көрек, садақтың оғымен бұл күй қалай шығады екен. Садақшылар арасында тренд болды бізде. Сынған оқтан ойнаймыз біз. Қазір енді Анжела жалпы трендтегі кісі десем де болады, е? Себебі жаңа әлеуметтік желіде көбісі ой осындай қызымыз бар екен ғой деп бөлісіп жатады. Жаңағы композитордың өзі де қанша рет, е, сүйсініп тыңдайды сол өзінің күйін. Және де осындай жаңа садақтың оғымен тартудың үлгісі өте ерекше. Көп рахмет сізге. Қазіргі таңда Қазақстанда 15 мыңнан аса румын этносы тұрады. Елімізде олардың этномәдени бірлестіктер жұмыс істейді. Бұл қауымдастықтар уақыт көшінен қалмай мемлекеттің дамуына зор үлес қосып келеді. Сонымен қатар олар өздерінің салт-дәстүрін дәріптеп мәдениетін халыққа таныстырып келеді. Республика көлемінде өткізілетін рухани қоғамдық шараларға белсенді түрде қатысады. Осылайша румындар бір тұтас елдің татулығы мен береке бірлігін нығайтуға атсалысып жатыр. Иә, осылайша әйелдер арасындағы бәсекеде сөзсіз әдегеннен өз шеберлігін паш еткен Жила Тарыца Ақмола облысы тұлпар клубының өкілі Ақмола облысының қорытынды алтын жүлде салды. Астына қоясыз, мына жіптің астына. Осы жер әдей қойылған. Иә. Соның астына қойып, мынаны кішкене көтересің ауылды. Садақ маған өте қатты ұнайды. Сол үшін мен күнде күнара келіп отырамын. Негізі қашаннан бері келіп жүрсіз?
Келе жүргеніме 3 айдай болды. Сол 3 айдың ішінде мен бір жарысқа ғана бардым. Сол бір жарыста мен 3-ші орын алдым. 3-ші орын алғанда мен өте күшті сезімде болдым. Маған қатты ұнап қалды. Сосын мен күнде келемін. Садақ атушының бойында қандай қасиеттер болу керек деп ойлайсыз? Садақ атушының бойында мен ойымша шыдамдылық керек деп ойлаймын. Кімдер негізі жақсырақ осы спорт түріне, жігіттер ме қыздар ма? Қазақтың ата-бабалары өте күшті атқан. Сол үшін бізде қанымызда бар. Қанымызда болғандықтан өте күшті айтамыз. Биязы спорт түрі, иә? Өте әдемі. Иә, әдемі. Кәдімгідей екі аяққа нық тұрып, тік ұстап өзіңді. О, керемет. Еще садақ бізге көзімізді жақсартуға көмектеседі. Белімізге көмектеседі. Біз түзу тұрғанда біздің беліміз нығаяды, күшті болады. Сол үшін осылай күшті. Ал, көрсетіңіз. Ұстазы жақсының ұстамы жақсы дейді. Бұл азиатский стиль деп айтады. Опа. Он. Сайтымыз. Күшті, күшті. Мақсат манжалда сияқты басқа елдерге барып, осындай медальдарды алуға. Қанжаланың әкесі румын, шешесі қазақ. Бір жағынан былай айтуға болады. Бұл қазақтың қанында бар нәрсе, сол қазақтың қанымен сіңген деп айтуға болады. Ол анасының ақ сүтімен сіңген деуге болады. Бірақ менің ойымша, жалпы дәстүрлі садақ ату бүкіл халықтарға тән нәрсе. Себебі ең басында адамзат тарихының, цивилизация, өркениеттің басында қалай болды? Адамдар аң аулаумен айналысты, сол кезде мысалы терімшілікпен айналысты. Сосын барып, жаңағы садақпен оқты ойлап тапты, пышақты, егеуіштерді ойлап тапты, сосын найза ойлап тапты деген сияқты. Ол барлық халықтарға тән нәрсе. Сондықтан ол румын халқының да ата-бабалары садақшы болған, қазақ халқының да ата-бабалары садақшы болған. Бірақ енді өркениеттің дамуына қарай, мына түркі тілдес, түркі тектес халықтардың өздерінің мәдениетіне, өздерінің тарихына және сол кездегі орта ғасырлардағы, ерте орта ғасырдағы географиялық жағдайға байланысты біздің өркениетімізде бұл садақшылық өнері әлдеқайда жоғары деңгейде дамыған, ал мысалы румын халқында ондай жоғары деңгейде дамымаған болуы мүмкін. Бірақ ол атадан да, анадан да келген сондай бір абзал, бір қанға сіңген бір аманат деп айтар едім. Бұған дейін Қырғызстан, Түркия мемлекеттерінде мәреге жеткен дүниежүзілік көшпенділер ойындарын өткізу міндеті Қазақстанға жүктеліп отыр. Бұл аса жауапты, намыс пен шеберлік сынға түсетін маңызды сәт. 5-ші мәрте жалауы желбірейтін ауқымды сайыс елордада 2024 жылы 8-14 қыркүйек аралығында өтеді. Ойындарға 100-ден астам елден 4000-ға жуық қатысушы келеді деп жоспарланып отыр. Біздің Анжелада ұлттық құраманың қатарында ел намысын қорғайтын үздіктердің бірі. Қазір қызу дайындық жұмыстарын жүргізіп жатыр. Тұңғыш республикасының чемпионы Жамбатуда 2-ші орын Тарица Анжала. Қос шәкірттеріміз. Анжелада мен де ұлттық құраманың мүшесіміз. Ол жерде 36 адам бар, 36 адамның ішіне 10 адам ғана қатысады. 6 ер адам, 4 әйел адам. Сондықтан солардың бәрінен жаңағыдай суырылып, осы 2024 жылғы сезонда жақсы маусымда жақсы өнер көрсетіп шығу керек, іріктеліп шығу керек. Шыққаннан кейін медаль алу керек. Қазір сондай мақсат бар. 6 жылдың ішінде енді жетістіктеріңіз бар, мінекей көріп тұрмыз. Шәкірттеріңіз бар, десе де енді алдағы мақсат жоспарғандай. Келесі жылы ойын көшпенділер болады. Дайындалып жатырмыз. Сборный ішінде отбор болады. Аха. Іріктеуден өтесіздер. 4 болады, 6 ересек болады. Ниет ақ, ағылықтан алайық. 25 минуттың ішінде біраз түйгенім бар, үйренгенім бар Анжеладан. Кейіпкеріміз барынша көрсетті енді. Қазақша стиль. Тік тұрдым, көздедім. Кетті. Тиді. Вау! Кемеңгер абай,
адал жүріп, адал тұрған жанның ісі нәтижелі болатын айтады. Арман жебе, ал адам садақ. Ендеше қолымызға алған жебеңізді тек көздеген арман мақсатыңызға дәл тегізіңіз деген келеді. Біз бүгін осында өйтедік. Келесі жүздескенше, қымбат көрермен.